Өткен күнде белгі бар. Дүрбелең оқиға дүйім көпшілікті дүр сілкіндірді. Алматының ажарына қаңтар ызғары дақ салды. Әсем шаһар әдемілігін әпсәтте жоғалтты. Оңай емес әрине. Десе де алып мегаполис қайта қалпына келіп гүлден көркеюде. Ендеше қала өміріндегі өзгерістерді бірге көрейік. Хит ТВ арнасындағы Алматы Лайф бағдарламасында. Қаңтар оқиғасына 40 күн толуына орай өткен жексенбіде Алматы шаһарының төріндегі республика алаңына халық жиналып қаза тапқан жандарды еске алды. Құрбан болғандарға Құран бағышталып, көпшілік тәуелсіздік монументінің алдына гүл шоқтарын қойды. Денис Статничук атты алматылық суретші орын алған оқиға кезінде қаза болған азаматтарды еске алу мақсатында ақпарақтардың үстіне алмалар қойып, перформанс жасады. Осы ретте біз де бүгінгі шығарылымда алып, мегаполис Алматының қазіргі жай-күйін зерделеп көруге тырыстық. Өткен күнде белгі бар. Дүрбелең оқиға дүйім көпшілікті дүр сілкіндірді. Әсем қала Алматының ажары қандай? Оны біз сөзбен суреттемей, дәл қазір көзбен көретін боламыз. Қыдырып келген жұрт қызғалдақтың жұпарын жұтып, алмасының дәміне тамсанып, мәңгілік ұмытылмас әсерге бөленіп қайтатын жер ұйық мекен. Біреулер Алматыны ғашықтар қаласы десе, енді біреулер ақындар қаласы деп әспеттейді. Мұның бәрі Алматының тамылжыған табиғаты мен көз тартар келбетінен туған сипаттаулар екен анық. Дегенмен, ару қаламыздың қаңтардағы оқиғалардан кейінгі келбетін көріп, жаның жүдейді. Сәулетті ғимараттардың өртке оранып, ұстанып тұрғаны, тоналған сауда орындарының қирандылары көңіл құлазытады. Сондай Алматыдағы ерекше әрі тарихи ғимараттың бірі Қазақстан Республикасы мемлекеттік орталық музейі. Қарт мекеме жылдың басындағы дүрбелеңді де көріп үлгерді. Ұлттың күллі мұрасы сақталған орталыққа бұл үлкен соққы болған еді. Біз орталық музейдің ішінде тұрмыз. Күні кешегі, яғни 5-ші қаңтардағы оқиға тарихи жәдігерге толы музейді айналып өтпеді. Алайда нысан аман қалды. Қалай? Дәл қазір айтатын боламыз. Ақылым заманнан бері халқымыздың аумалы төкпелі кезеңінде тұтастай бір елді, жерді, немесе бүтін бір әулетті сақтап қалған жандар аз емес. Бүгінгі күні өзіміз сөз етіп отырған мемлекеттік мұражайда өткен қаңтар оқиғасында сондай жандардың арқасында қирандыға айналмай қалпын сақтап қалды. Кеудесін оққа тосқан осындай адамдардың бірі орталық музей директорының орынбасары Бибігүл Дәндіғарақызы ханым. Бұл енді жаңағы сондай бір объекті болғаннан кейін, құндылықтар тұрғаннан кейін ерекше болған үлкен ерекше көңіл бөлінген ғой. Иә, сондықтан мен ол күзет полициясына тастамай ойладым енді жоқ, және естіп келе жаттым ғой өзімде. Осылай жаңағыдай полиция қызметкерлерін немесе біздің әскери қызметкерлерді көрсе, уже сол екінші күні бастала бастады енді. Естіп келеатым, содан ойланып, мен өзімнің 5 бізде әріптесім бірге қызмет жасайтын 5 біздің инженер-техникалық бөлімнің жетекшілерін алып қалдым. Әліпиев, Көккөзіп, Даутбаев, жаңағыдай Санжар Балай деген біздің жігіттерімізді алып қалдым. Сіздер менімен қаласыздар, біз мына ситуация ушығып келатыр деп айттым, бірақ өздерінен өтіндім. Мен қалам, енді сіздер өздеріңіз біліңіздер деп, ой сіз қалсаңыз бізде қаламыз деді. Мен кетпеймін дедім. Содан кейін жанымда менің жаңағы әріптесім директордың қаржы жөніндегі орынбасары қалды, және осында жүрген бір екі жаңағы әріптесіміз жаңағы кезекшілікте жүрген сол қалды осы жерде. Ер азаматтармен парапар ұлт руханиятын қорғаған қазақ әйеліне әрине бүлікшілер шабуылы оңай соққы болған жоқ. Екілердің кезінде осы жағдай ушыға бастады. Бесі күні. Иә, бесі күні. Атыс басталды. Мына жақтың бәрі тұманды алып кетті, уже өртене басталды, айғай шу, тобыр басталды, жағы ауа газды ала бастады, ол газдың өзі тарс деп жарылады екен ғой, бір содан шығады ма білмеймін әйтеуір. Енді біз енді жаңағыдай жалпы уже
қару қайдан келді білмеймін. Уже тарсылдап атыла бастады уже. Ол не атылып атқанда білмеймін, бірақ халық дегенің, шум дегенің мына жерде басып кеткенді. Мен ойлаймын, енді сондай көп халық келіптен соң менімше. Уже мен жаңағы шыдай алмадым. Бізде айттым ғой, екі не бар. Кіребер жаңағы бірінші орталық кіребер, сонда бізде келушілер кіреді, екінші қызметтік кіреберіс. Екі кіреберісте де бізде жаңағы күзет қызметкерлері, полициясы күзетіп отырады, қарап отырады сол жерде. И сол жаңағы қызметтік кіреберісте біз мониторда тұрады, біздің музейдің ішкі және сыртқы құбылысын кімдер жүр, қауіп төніп тұрған жоқ па, кімдер келді, бақылап отырамыз. Мен сол жерге түсіп өзім арнайы жаңағы бейнекамераға қарап отырдым. Анна жақ шолақ кеткеннен кейін қарап отырдым, бір мезетте ол президенттік резиденцияға көшті, адам мына жақ топырлай бастады. Топырлай бастады, сол кезде мен біз сол кезде мен жаңағы мен енді білмеймін, ол қару жөнінде айта алмаймын ғой, суылдаған уже оқтың дауысын есте бастадық біз. Зу-зу етіп атылады екен ғой, өзім де бірінші рет көрдім. Уже жарылған, ол кезде тіпті ұшығып кетті, уже мына өртене бастады. Уже түтті мына жақ. Бибігүл ханым музей қызметкерлерімен бірге қол бастай отырып, көзсіз үлкен ерлікке барып, қазақтың қазынасы орталық музейді бар ынта ықыласымен, бүкіл айлақ шарғысымен сақтауға барын салды. Бастысы осы. Тура артқы жаңа кіреберістен біздің жаңа жараланған өзіміздің полиция қызметкерлері бірін-бірін құшақтаған, басы жарылған, қабырғасы сынған арт жағына келді. Ең бірінші келген ол жап-жас бала курсант жігіт екен. 18-19 жастағы. Көз алаңдап кеткен, бақырайып кеткен. Мен басында айттым, кіргізбеңдер андай. Мыналар кімдер деп адам тобыр артына өте бастағанда сөйтсем, обайқыс қашып келе жатқан екен. Басында кіргізбеңдер деп айғайладым. Енді мен де қорқып тұрмын ғой, музей жабылып тұрмын ғой. Содан кейін барып кіргіздік. Халық кіретін орталық кіребесінен кірді. Тартқылай бастады, уже өзі өзінің есім шыға бастады. Құрақтар қайта кетіп қалды, әлде болса ойлап отырмын. Енді қанша дегенмен, егер осы жердің тұрғыны болса, ол біледі ғой бұны музей екенін. Әкімшілік ғимарат емес қой, деп ойлап отқам, жоқ болмады ана. Қарасам, есіктің алды бізде екі урна тұр үлкен. Сол урнаның біреуін жұлып алды да, ана жерде бізде жаңа қойып қойдық қой. Фанер қойып қойдық қой, сол да терезелердің екеуін сындырды да. Соған екі-үшеуі секіріп түсіп, қолданда ломбар, есікті қайырып, тек оңай ашты. Бұл есіктер өте осал екен негізі. Осы уақытқа дейін бұндай жағдай болған жоқ, байқамадық. Бұл совет кезеңінде салынған ғой, осал екен негізі. Әдемі ағаштан жасалған есік қой. Тез замоктарын осы қайырып, сындырып жіберді. Осылайша орталық мұражай аз кем зардап шеккенімен тұтастай аман қалды. Қызметіне адал жан үшін төтенше жағдай кезінде бұдан асқан олжа болмасы белгілі. Бір минуттен онда менде шок болды ма, может мен есімді білмедім бұл кезде. Әйтпесе кімдер екенін біліп тұрдым ғой енді. Мен оны қазір айта алмаймын, бірақ қорққаным рас. Басында артқа қарай қайыққа жүгірмей, астына түсіп қайтып қашып кеп бірдеңе істегенім рас. Мен көтерілген кезде оказывается бірінші топ сындырып көріп, не жасаған сияқты бақылау. Мында отырма біреу деп, өйткені бір 20 шақты адам бір айналып өткен, бірақ ештеңе тимеген. Сыртқа шығып кеткен, енді олар аналарға хабар берді ме білмеймін. Мен келген уақытта уже 4-5 адам уже камераны сындырып тастаған, ана жердегі мониторды сындырып тастаған, жаңағы дабыл береді бізде сигнализация, соны сындырып тастаған, уже банкоматтың жанында тұр мен шыққанда. Тура сол кезде уже толпа кірді. Ол сындырып қойған, сонда біз ары бері аналар жинап, мен айғайлап жүрген кезімде уже кіріп кішкене жаңағыдай сындыруды бастаған ғой, уже бастаған. Сол мезетте уже мен шықтым. Айналайын алтындарым, тоқтаңдар, сендердің мақсаттарың бұл емес қой. Сендер білесіңдер ма қайда келіп тұрсыңдар, бұл музей. Бұл бұнда біздің халқымыздың құндылық сақтаған халық, сендер, мендер. Біздің мұрамыз, егер мынаны қазір сындырып талқандайтын болсаңдар, тарихымыз жоғалады, қазақ екеніміз жоғалады деп, әйтеуір сондай қатты ауыр, өзім дауысымда дірілдеп кеткен, бірақ голосыңыз керемет мықты болып деді. Керемет сондай айттыңыз деді ғой, өзіміздің сай сүйегіміз сондай сырқырап кетті де, менің жанымдағы әріптестерім. Басқалар аралап жүрді ғой, иә, барлық жерін. Жоқ, бәрі тоқтап тұрды. Еш жерде аралаған жоқ, үлкен қолда болды, отырды, бәрі түрегеп тұрды. Өздерінің диалогтарын жүргізіп атты. Бір 10 минут болады, шығып кетеді, келесі топ келеді. Бір 20 минут болады, шығып кетеді, келесі топ келеді. Біресе азаяды, біресе көбейеді, сөйтіп тұрды.
Олар біздің ешқандай экспозициялық залға жолаған жоқ. Және бір 20 шақты адам андай келесіп намаз оқыды. Жаңағы бір бізден не сұрады? Төсеніш сұрады. Әйелдің бетінде қара төсеніш тұрған, соны жүгіріп барып алып, сол жерге олар өздері жаңа намаздарын оқып, сол кезде тынышты орнады. Бірақ жаңада диалогтар болды. Алтын адамды бермейсіз бе бізге? Агрессивный сондай. Немесе бізге көмектеспейсіз бе, залдарды ашпайсыз ба, көрмейсіз бе, сол жерден біз садақ бермейсіз бе бізге жаңағы? Мылтық бар ма? Ондай не бар ма? Жаңағыдай бізде бар ғой, енді қанжар бар ма? Иә, жаңа біліп тұр ғой кейбіреу музей екенін. Сонда бермейсіз бе деп енді сондай диалогтар болып тұрды. Біз болашақпыз, енді біз осы болашақты өзгертетін біз деген жаңағыдай диалогтар сондай олардың. Сондай болып тұрды, бірақ мен айттым, мен болашақ болсаң енді болашағыңды құртпау керек. Сендер ер азаматсыңдар, сендер алтындарыма байлаңдар, өздеріңе қауіп төніп қалады. Әке-шешелерің үйде күтіп отыр деп, барынша анаң сұраса, анаған бұрып, нанын сұраса, мынаған бұрып. Сондай музей директоры қайда, анау қайда, мынау қайда деген сондай агрессивный сұрақтар болып тұрды. Маған бір жігіт келіп айтты, алдын артын ашып қойсаңыз біз былай жүрсек деді, айналып деді. Олай жүре алмайсыз дедім. Тура осылай көзім бақырайтып айтқан есімде қазір. Өйткені ол жерден жүре алмайды, ол қызметтік кіре берсін, өші лабиринт сияқты, бұны ешкім таппайды да бұны. Өте солай жақсы салынған ғой, бұнда 300 мыңға жуық біздің құндылықтарымыз сақталып тұр. Қандай? Бұл жерде біздің тарихымыз сақталып тұр. Анау көнеңгі заманнан қазіргі заманға дейінгі. Енді менің саясатым, олар басып кіргеннен кейінгі саясатым, мен енді бір позицияны ұстауым керек болды, оларды жаңағыдай ашуландырып алуым керек болды. Қалайда осы құндылықтарды сақтап қалу керек болды. Тек ашуландырып, менің бар жанымдағы әріптестерім алғысым шексіз, 5 сағат солармен бірге тұрып, қорықпай, өз өмірлеріне қатер тігіп, олар солармен бірге жаңағыда диалогқа бармай, өз-өздерін мықты ұстап, өте жақсы тұрды. Оқиға салдарынан Алматы қаласы әкімшілігінің кескін келбеті міне мынадай. Қазіргі уақытта бұл жерде қайта қалпына келтіру жұмыстары жүргізілуде. Алып мегаполистегі Алматы әкімдігінің бүгінгі бейнесі жанды жауратады. Әлбетте қайта жасақталып, өзге ғимараттың бой көтерері белгілі. Алайда шыққан шығын мен кеткен маңызды құжаттарды ойлағанда жүрегің қан жылайтыны жасырын емес. Шахардағы орталық алаң не бір жиынды, сан митингіні бастан өткерген тарихи орын. 86-ның ызғарында талдырмаш қыздарымызды тоңдырған алаң, тәуелсіздіктің құсын қолымызға қондырған алаң. Қаңтар қасіретінде түтіннен көрінбей түнерген жер. Осынау алаш үшін қастерлі қаланың бүгінгі келбетін көру әрине көңіл жабырқатады. Қаламен бірге өзіңнің де көңілің тұманданып, ұзақ сонар ойға берілесің. Осыған дейін 90 оқиғасын басынан өткерген республика алаңы кешегі қаңтардың ызғарын сезініп үлгерді. Қаланы аралай жүріп бұрынғыдай жадырап күліп, алыстан мен мұндалаған Алатауға еркелей қол соза алмайсың. Оңай емес. Шаһардың бүгінгі келбетін сипаттау түгілі аралаудың өзі жанға жарасалады десек, жалған айтқандығымыз емес.
Алматы мың жылдық тарихы бар алып мегаполис. Сұлу қаланың ажарына сызат түсірмей, қаз қалпында сақтау әр адамның алдындағы адал борыш болуы тиіс. Өйткені ару Алматы адал қызмет етуде. Алматы біздің қала, бәріміздің қаламыз. Алатаудың алтын алқасы күндік жерден көрініп, айлық жерден жарқырап, ажарлана берсін. Бүгінгі хабарымызды Алматының әдемі ажарына, жалпы ондағы қал ахуалға арнадық. Осымен бағдарламамыздың кезекті санын аяқтаймыз. Ел аман, жұрт тыныш болғай.